5 октябрь күні Башқалабыз Қозаның теннис академиясы бинасында ауыл қожалығы һәм ішкерту сәнәғаты қызметкерләре күні оңайынан республика уңыш бәйрәме үткәрілді. Онда Татарстанның төрлі районнарынан ауыл қожалығы тормағы, азық түлік жетіштіру предприятиелерінің қызмет алдыңғылары, білгішләрі, жетекшілері қатнашты. Зәй муниципаль районының 35 кішіден тұрған делегациясын район баштығы Разиф Кәрімов жетекледі. Ауыл қызметшілерін хөнәри бәйрәмнәре белән Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңниханов тәбрикләде. Разиф Кәрімовқа районның социаль-иқтисади үсешенә зур тырышлық куюы һәм күп йыллык нәтиҗәле фидакар хезмәте өчен Татарстан Республикасы алдындагы казанышлары өчен орденының медалын тапшырды.